Жедел жәрдем қызметі денсаулық сақтау жүйесіндегі маңызды звено. Нақ осы қызметтің жұмысына адамдардың денсаулығы, тіпті кейде мыңдаған жандардың өмірі тәуелді. Бүгінде Алматының жедел медициналық жәрдем станциясында 120 көлік бар. Тәулік бойы 103 нөмірін 2000-дай адам терет. Күніне бір бригада орта есеппен 15-20 шақыртуға қызмет етеді. Народ сейчас стал, не очень добрый. Қазір халық қайрымсыз болып кеткен. Кейбіреулер маған қызмет көрсетіңіздер дейді. Мен қызмет көрсетпейміз, сіздерге көмектесеміз. Сіздерге дәмханадағы даяшы қызмет көрсетеді деп жауап берем. Жедел жәрдем дәрігерінің практикалық және теориялық тұрғыда жан-жақты медициналық білімі болуы тиіс. Осы білім арқылы санаулы минут ішінде ол науқастың ауруын нақты анықтап, қажетті көмекті көрсете алады. Стационару, чтобы поставить правильный диагноз. Ауруханада дұрыс диагноз қою үшін бірнеше сағат тіпті тәулік қажет болады. Ал біз болсақ 5 минут ішінде ауруын анықтауға міндеттіміз. Науқасқа қандай көмек көрсету керек, қандай дәрілер егу керек, осының барлығын тез арада біліп алу керек. Жедел жәрдем қызметкерлері тез әрекет ету, мінез құлқының қатаңдығы, кез келген қиын қыстау кезеңде шешім қабылдай алу сияқты қабілеттерімен ерекшеленеді. Бұл жұмыстың ең қиын әрі жауапты атануы тегін емес. Өйткені ұйқысыз түндер мен эмоциялық жүктемелер бұл салада қалыпты жағдай. Положительные стороны врача, профессии врача скорой помощи. Это, во-первых, динамика. Жедел жәрдем дәрігерінің шағымды жақтары біріншіден, олар үнемі қозғалыста. Әрбір жаңа шақыртудың ар жағында жаңа адамдар, неше түрлі аурулар тұрады. Сондықтан бір жерде тұру, қол қусырып қарап отыру деген атымен жоқ. Мен атап өткендей, біз аурудың түр-түрімен бетпе-бет келеміз. Екіншіден, бұл адреналин. Жедел жәрдемде бір рет жұмыс істеген адам бұл қызметті оңайлықпен тастамайды. Алматының жедел жәрдем көліктері көп жағдайда оқиға болған жерге бірінші болып жетеді. Алайда жолда кедергі көп. Жүргізушілер дабылды қосып қойса да жол беретіндер некен саяқ. Сондықтан жедел жәрдем машинасын көрсеңіз, оған жол беріңіз. Осы арқылы сізде бір адамды ажалдан арашалап қалуыңыз әбде мүмкін. Алматы қаласының құтқару қызметіне невропатолог дәрігер, хирург дәрігер қажет. Анықтама телефондары 271-38-97, 271-38-91, 273-87-23. Чинар ойын-сауық кешеніне салат жасайтын аспаздар, әкімші, даяшылар, техникалық қызметкерлер қажет. Анықтама телефондары 384-92-74, 8-707-799-41-11. Атлант медиа холдингіне тұтынушылармен жұмыс істейтін менеджерлер, сауда өкілдері, маркетологтар, кеңесші курьерлер, жарнама агенттері, промоутерлер қажет. Анықтама телефондары 397-57-91, 397-57-92.